Армыстар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізуші Жұлдыз Мейірханова. Бүгін біздің студияға қонаққа келіп отыр. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы облыстық филиалының директоры Анар Нұрлыбекқызы Даржанова. Таныс болыңыздар. Сәлеметсіз бе? Біз студия қонағымен бірге еліміз бойынша биыл 7 жыл толып отқан Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жөнінде әңгімелейтін боламыз. Анар Нұрлыбекқызы, өзіңіздің есіңізде қалған бір жағдайлар болса, қызықты деректер болса, сөзіңіз аузыңызда. Иә, егер бір кейінгі уақытқа көз жүгіртетін болсақ, менің есіме келіп отырғаны 2008 жылы біз бір қазақстандық делегация Германиядағы кәсіпкерлерді қолдау инфраструктурасымен танысқан болатынбыз. Сонда осындай үлкен ұйым бар екен, сол кәсіпкерлердің жарнасына жұмыс істейтін, кәсіпкерлерге қолдау көрсететін, сол мекемені көрген кезде мен ойлайтын, біздің елімізде қандай қашан осындай мекеме болады екен, кәсіпкерлердің бір баратын жері, солардың үйі болып есептелетін. Міне кішігірім уақыттан кейін сол 2013 жылы Қазақстанда ұлттық палата өзінің жұмысын бастады. Енді өткен 7 жылдың көрсеткіштеріне келетін болсақ, әрине бұл ауыз толтырып айтуға болады. Себебіне рұқсаттардың саны 78% төмендеген екен, кәсіпкерлерге қойылатын талаптар саны 58% азайған екен, және мемлекеттік бақылау жүйесі 20% оңтайланған екен. Демек, ұлттық палатының жұмысы негізгі үш бағытта жұмыс жасалады. Бұл дегеніміз қолдау, екіншісі қорғау, және қолайлы жағдай жасау. Әрине, қорғаған кезде әңгіме былай, бүгін күні 20 мыңнан астам нормативтік нормалар бар. Оның бәрін кәсіпкерлер білмейді, білу мүмкін де емес. Енді ірі кәсіпорындарда оларда заңгерлер бар дейік. Мына кіші және орта бизнес саласында бұл мына нормативтік нормалармен таныстырып, оларға ақыл кеңес беретін бір мекеме болу керек, заңгерлер бар. Міне сол кәсіпкерлерге бүгін күні сондай қорғау жұмысы, олардың құқықтарының бұзылмауына жұмыс істейміз, және сотта осы кәсіпкерлердің жағында біздің заңгерлер қатысып жүр. Енді қолдауға келетін болсақ, ол қолдау кәсіпкерлерге бүгін күні қаржылай және қаржылай емес қолдау. Ұлттық палата мына еңбек және бизнестің жол картасы 20-25 бағдарламасы шеңберінде қаржылай емес қолдаудың операторы болып табылады. Оператор болып табылған кезде ол кәсіпкерлерге біріншіден олардың мына осы кәсіпкерлік саласындағы ақпарат алуына, олардың оқуына, үйренуіне, тәлім тәжірибе жинақтауына үлкен көмегі бар бағдарламалар. Мысалы, шетелден мамандарды әкелу, сол мамандармен өзінің кәсібіндегі анализ жасау, олардың ақыл кеңес алу, немесе шетелге барып тәжірибе жинақтау, ол да мүмкіндік бар. Енді бөлек айта кететін бастау жобасы, өзіңіз білесіңіз, оның үлкен бүгінгі күні экономикаға, мысалы халықтың әл-ауқатын жақсартуға, кәсіпкерлікті бастауға үлкен мүмкіндік беріп жатыр. Биылдың өзінде 1400 адам оқуын оқып, не соңғы этапы бітіріп жатыр. Олар алдағы уақытта мемлекет тарапынан грантқа және жеңілдетілген несиеге қол жеткізеді деген сөз. Енді қолайлы жағдай жасауға келетін болсақ, қолайлы жағдай ол әлемде мемлекеттің ішкі индикаторларының бірі. Сол индикатор арқылы сол елдегі бизнеске арналған хал ахуал қалай деген сөз. Оларға қандай мүмкіндік туындаған, не осындай сауалнамалар болады. Сондықтан не осы қолайлы жағдай жасау ашқан кәсіпкерліктің арғалай өсуіне, көбеюіне, кеңеюіне қолайлы жағдайдың үлкен зор үлесі бар. Сондықтан бұл тарапта осы өңірдегі кәсіпкерлердің проблемаларын шешуіне бізде әртүрлі кеңестер құрылған, сол кеңестермен бірігіп жұмыс істейміз. Мысалы, кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесі бар, оның жаңағы төрағасы есімхан ақнауызұлы құрманғазин. Әйел кәсіпкерлердің кеңесі бар. Сонымен бірге өңірлік кәсіпкерлердің кеңесі бар. Өңірлік кәсіпкерлердің бүгін күні жаңа осы жақында сайлау болып өтті. Соның құрамында барлық аудандар бар, және қаладағы кәсіпкерлер бар. Кәсіпкерлердің ассоциациясының басшылары бар. Не осы өңірлік кеңеспен бірге облыс бойынша қай салада қандай проблемалар бар, оны шешудің қандай мүмкіндігі бар,
нормативтік құқықтық актілерге қандай өзгерту енгізу керек, міне осы талапта өңірлік кеңес жұмыс істейтін болады. Басшысы Асхат Абдрахманұлы Айтжанов, міне осы аптада біз өңірлік кеңес бірінші біздің ұлттық палатамен жұмысымызды бастайтын боламыз. Ал кәсіпкерлерге арналған үкімет жобасы қашан құрылады? Бұл кәсіпкерлерге арналған үкімет жобасы, бұл президенттің тапсырмасы. Бір жерде барлық кәсіпкерлерге арналған мүмкіндік қызметтердің барлығын топтап жинап, бір мекемеден өткізу сондай жоспар болған. Енді осы бүгін күнде біздің өңірлік палатының отырған мекемесінің ғимараттың ішінде бірінші қабатында сол кәсіпкерлерге арналған үкімет жұмысын бастайды. Бұл үкіметтің құрамына кіріп жұмыс істейтіндер, ол біріншіден әрине мемлекеттік мекемелер. Мысалы, құрылыс жер бөлімдері бойынша сұрақтарға жауап беретін мамандар. Онымен бірге мына халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары бар, себебі соның ішінде бизнестегі кәсіпкерлерге қызмет көрсету керек. Онымен бірге коммуналдық мекемелер бар. Оларда да үлкен сұрақтар бар, мысалы, коммуналдық мекеме бойынша. Және қаржы институттары, ол біздің мына даму, ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау, агрокредиттік корпорация, осы мекемелердің мамандары орналасатын болады. Және кәсіпкер сол бір жерден келіп, барлық қызметін бір жерден алып кету керек. Және де ол бір шлюз болып табылады, сол кәсіпкерлердің келгенінің ішінен қаншасы қанағаттанды, неге қанағаттанбады, қандай ол жерде проблема болды, соны біз сол жерден зерделеп отыратын болатынбыз. Және анализ істеп алда уақытта осындай қиыншылықтарды болдырмау үшін қандай өзгерістер енгізу керек, сол жөнінде жұмыс істейміз. Сондықтан бұл үкіметтен біздің күтетініміз көп, және барлық осы үкіметке шақырылған мамандар өз деңгейінде жақсы қызмет көрсетеді деп сенеміз. Анар Нұрлыбекқызы, енді бұндай палаталар жер-жерде бар ғой, дегенмен біздің осы ақтөбелік палатаның бір өзінің жүріп жатқан бағыты бар ма, өзге өңірлерден айырмашылығы бар ма, бір үлесі бар ма өзінің? Енді біздің өңіріміз өзі өндіріс дамыған, ауыл шаруашылық саласы дамыған, және біз мына шекаралас өңіріміз, агломерацияның біріміз. Әрине осы факторлердің барлығы біздің жұмысымызға өзінің бір тиісті бағытын енгізеді. Сондықтан біз мына үлкен өндірістердегі кіші және орта бизнестің солардың қандай аутсорсинг мүмкіндігі бар, мына мемлекеттік сатып алуда, мына кен өңдеуші компаниялардың сатып алуларында кіші және орта бизнестің үлесін ұлғайту, ол әрине маңызды. Міне ауыл шаруашылық саласында да өте сұрақтар көп, себебі бір жағынан мына бағдарламаларға өте жиі өзгеріс енгізіледі, оған біліп оны үлгеріп отыру да қиын. Сосын ауыл шаруашылық саласында көптеген сұрақтар кәсіпкерлердің жаңағы ықпалынсыз қабылданып жатады, міне бұл да проблема туындайды. Мына енді өткенде айтып жатыр президентімізде, мына импортты азайтуымыз керек. Мысалы ресейдің, былай қарасаңыз, тауары біздің нарығымызда мол. Біздің ресей өңіріне нарыққа шығуымыз ол үлкен проблема туындайды. Сондықтан бұны біздің астанадағы тиісті департаменттермен бұл жөнінде жұмыс істейміз. Әрине енді барлық өңірлерге сай кіші және орта бизнестегі жастар кәсіпкерлігінің, әйел кәсіпкерлігінің, ауыл кәсіпкерлігінің, әлеуметтік кәсіпкерліктің әрқайсының өзінің орны зор. Сондықтан барлық бағытта біз әрине жұмыс істейміз. Жаңа өзіңіз сөз арасында айта кеттіңіз, бастау бизнес жобасы жөнінде, енді жақындап қалды ғой аяқталуына, сол жөнінде айтыңыз ба, қалай болып жатыр? Бастау бизнес бойынша биыл 1400 адам міне осы қыркүйек айында оқуын соңғы этап бітіреді. Бұл оқудың негізінде бізде индикатор көрсетілген, 420 адам 30% нақты грантқа немесе несиеге қол жеткізу керек. Неге 30% деген сұрақ туындайды? Себебі барлық адам бірдей, былай қарасаңыз, кәсіпкер болу мүмкін емес, иә? Және ол кәсіпкер болу үшін ол бір өзінің ойымен пісіп, бір жоспарын құрып, солай дайындықпен келу керек. Кейбір жағдайда жаңағы несие алуға олардың жаңағы кепілдік жетпей жатады. Грант алатын болса, оның бір сол аудандағы елді мекендегі бір нақты нарыққа қажет тауар қызметті зерделеп білу керек. Сондықтан
мысалы, былтыр бітіргендер, бұл қатысып грант алып атқандар да бар. Бұл өте маңызды, бұл да менің шетелдердегі көрген жобаларым кезінде. Сондықтан әр осындай бағдарлама мен үшін үлкен қуаныш, себебі мен білем, осы озық елдің тәжірибесін мен келе атыра кеміз. Міне, грантты, мысалы, бұдан 5-10 жыл бұрын ондай болмаған. А қазір, мысалы, грант алып жұмысын бастап атқан кәсіпкерлерді көрген кезде, енді ойлайсың, бұл бағыт дұрыс, алда уақытта да осы, егер де экономикаға қабілетті адамдардың 50% біз кіші және орта бизнеске жұмылдыруымыз керек болса, міне осы бастау бағдарламасының осы индикаторды қол жеткізудегі жұмысы өте зор дейміз. Бұл өте қызықты, адамдармен жұмыс істегесін әрине, ол аудандарға барасың, көресің, сұрақтарыңды қоясың, олардың ойларын тыңдайсың, сондықтан оларды бірте-бірте олардың өсіп жаңағы шығарғаны өнімінің нарыққа жетуіне, енді қазір мысалы облыс орталығында СПК Ақтөбенің бір 30-ға жоқ сауда орындары ашылады деген сондай тәртіп бар. Егер сол сауда орындарында осы біздің еңбек бағдарламасына қатысқан кішігірім кәсіпкерлердің бұйымдары, тауарлары жетсе деп дұрыс болады деймін, себебі ірі ритейлге кіру әрине оларға мүмкін емес, бірақ кәсіпкерлік болғасын жерде оның тауарының, қызметінің нарыққа тездетіп жетуіне, оның алда уақытта жұмыс істеуіне біз барлық мүмкіндікті қараймыз әрине. Рахмет әдемі сұхбатыңызға. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Студияда қонақта болған Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Ақтөбе облыстық филиалының директоры Анар Нұрлыбекқызы Даржанова болды. Сау болыңыздар. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.